Қазақ хандығының тарихында ешбір билеуші ел шекарасын кеңейтуде Қасым ханнан артық үлес қосқан емес. Біз бұл жайлы білуіміз керек және оны ұмытпауға тиіспіз. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Күн сәулесіндей жарқыраған кең маңдайлы Шыңғыс ханның тәжі мен тағының мұрагері, бүкіл Дешті Қыпшақтың ханы Қасым хан. Белгілі тарихшы Исмаил Табризидің айтуынша, Мұхаммед Шайбани Қазақтың ұлы қолбасшысы әрі реформаторы Қасым ханды осылай атаған. Шыңғыс хан империясы ыдырағаннан кейін Алтайдан Каспийге дейінгі аумақ Шығыс Қыпшақ жері, Дешті Қыпшақ даласы деп аталды. Қойнауы байлыққа, төскейі аңызға толған осынау үлкен аумақты Қазақ хандығының қарамағына біріктірді. Қасым хан бүкіл Дешті Қыпшақтың билеушісі атанды. Оның даңқы мен билігінің мықты болғаны соншалық, бұл аумақта Жошы ханнан кейін ешкім мұндай зор қуатқа ие болған емес деп жазды атақты тарихи рашиди еңбегінің авторы Мирза Мұхаммад Хайдар Дулати. Қасым хан Қазақтың Керей, Жәнібек және бұрындықтан кейінгі төртінші ханы болды. Қасым қазақ билеушісі әз Жәнібек ханның ұлы. Ол 1445 жылы дүниеге келді. Жастайынан өз бойындағы көшбасшылық қасиеттерді көрсете білді және басқа бауырлары арасында да беделді болды. Хан болып 1511 жылы жарияланғанымен хандықтың басқару өкілеттілігі бұған дейінгі ұзақ мерзімде де оған тиесілі болды. Шайбанилер әулетінің басшысы Жошы ханның ұлының ұрпағы Мұхаммед Орта Азия билеушісі болуға ұмтылды. Қасым хан анасы тарапынан Шайбани ханмен жақын туыстық қатынаста болуына қарамастан, Шайбанилер тайпасы Шығыс Дешті Қыпшақ даласын жаулап алу жолында көшпелі қазақтармен үнемі қақтығыстар жүргізіп отырды. Нәтижесінде 1510 жылы мемлекеттер арасында соғыс болып, Мұхаммед Шайбани қаза тапты. Сол жылы Қасым хан оңтүстік Қазақстан аумағындағы ірі қала Сайрамға билігін жүргізеді. Қасым хан өзін шебер саясаткер ретінде көрсетіп, барлық көрші елдермен дипломатиялық қарым-қатынас орната білді. Осылайша Қазақ хандығының даңқы Батыс Еуропаға дейін жетті. Ол билік жүргізген тұста Қазақ хандығының халқы ең алғаш миллионға дейін жетті. Жер аумағы 3 есе ұлғайды. Ел шекарасын анталаған жаудан қорғау үшін Қасым хан 300 мың сарбаздан құралған үлкен әскер жасақтады. Ұлттық дәстүрлер мен халық даналығы негізінде алғаш болып Қасым хан Қазақ тарихындағы 5 бөлімнен тұратын заң жобасын жасады. Бұл мүлік заңы, қылмыс заңы, әскери заң, елшілік жоралары және жұртшылық заңы. Мемлекеттегі әділдіктің тірегі болған бұл заңдар жиынтығы Қасым ханның қасқа жолы деп аталады. Қасым хан билік жүргізген жылдарда Қазақ хандығы Еуразиядағы ең ірі мемлекеттердің бірі атанды. Ол сайып келгенде Қазақтың кең байтақ даласында бір тұтас үстемдік орнатқан, қуатты әскер құрып, әділ заңдар шығара білген біртуар басшы болды. Сондықтан да Қасым хан халық тарихында мәңгі Қазақ жерін біріктіруші, ұлы даланың ұлы билеушісі болып қалады.